қала басшысы ғабит сыздықбеков демалыс күндері қаладағы бірқатар маңызды нысандарды аралады әкім алдымен айкөмек жүз тоғыз шымкент бірыңғай байланыс орталығына барып атқарылып жатқан жұмыстармен танысты орталыққа жыл басынан екі жүз мыңнан аса арыс шағым түсіпті қала басшысы жауаптыларға азаматтармен кері байланыс орнату арқылы қызмет сапасын арттыру бойынша нақты тапсырмалар жүктеді сондай ақ ғабит әбдімәжітұлы бозарық шағын жарық тұрғын үй кешенінің құрылысымен танысып бірқатар өзекті мәселенің шешімін қарастырды шаһар басшысы басқа қандай нысандар аралады әріптесім толықтұрсын аралау барысында қала әкімі ғабит сыздықбеков алдымен жүз тоғыз бірыңғай байланыс орталығының жұмысымен танысты коммуналдық кәсіпорындардың барлық байланыс тетіктерін біріктіретін мекеме жиырма төрт те жеті тәртібінде жұмыс істейді тұрғындардың өтініштері белгіленген мерзімде мемлекеттік органдарға коммуналдық мекемелерге жіберіледі орталыққа жыл басынан бері екі жүз үш мың тоғыз жүз он алты арыз шағым түскен оның тоқсан сегіз жарым пайызы орындалып өз шешімін тапқан қалған өтініштер жауапты мекемелердің қарауында мұнда күніне мыңнан аса арыз шағым түседі қала әкімі азаматтармен кері байланыс орнату арқылы қызмет сапасын арттыру бойынша нақты тапсырма жүктеді сондай ақ орталық директорына бірден бір арыз шағымды қараусыз қалдырмай көтерілген мәселені шұғыл шешуді ұйымдастыруды ескертті одан соң қала әкімі жауаптылармен бірге бозарық шағын ауданындағы жарық тұрғын үй кешенінің құрылысымен танысып бірқатар өзекті мәселенің шешімін қарастырды бұл аумақта бес қабатты үш тұрғын үй салынған алайда жер телімінің құжаттарына байланысты инфрақұрылым жүйелері тартылмай отыр жол мәселесі де өзекті осындай түйткілді мәселелерді ескерген қала әкімі тиісті сала басшыларына бірқатар тапсырма берді сәулет қала құрылысы және жер қатынастары басқармасының басшысына тұрғын үй кешенінің жер телімін заңдастыру жұмыстарын жүргізуді тапсырды сондай ақ үйлерді табиғи газбен ауыз және кәр жүйелерімен қамту бойынша энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысына нақты тапсырма жүктеді бұл аралықта жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының қызметкерлері шағалтас төсеу жұмыстарын ұйымдастыратын болады халыққа қолайлы жағдай жасау мақсатында берілген тапсырмаларды орындауға нақты мерзім бекітілді тұрғын үй кешенінің жыл соңына дейін тиісті азаматтарға тапсыру жоспарланған сондай қала әкімі ғабит сыздықбеков қарыз коллекторында орын алған апаттан баспанасы қирау алдында тұрған людмила панкратованың үйіне барды қиын жағдайда қалған қарияның жағдайын сұрап қажетті көмектер көрсетілетінін жеткізді апат қамысты көшесіндегі 60 жылдан бері қолданыста болған су ресурстары маркетинг серіктестігіне тиесілі қарыз коллекторында орын алды аумақта авариялық жағдайда жою мақсатында шұғыл түрде кешенді жұмыстар ұйымдастырылды қазір коллекторды жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр бүгінде комиссиялық тәртіппен мүліктер қалпына келтірілуде қала әкімі энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысына су ресурстары маркетингі серіктестігімен бірлесіп заңнамаға сәйкес құбырды жарылу себебіне талдау жасап өзекті мәселелерді шешуді суағар жүйелерін жүргізуді тапсырды ал аудан әкіміне апат салдарынан зақым келген үйді бұзу қайта салу жұмыстарын уақытша жалдамалы пәтер ақысының төленуін қадағалау бойынша нақты тапсырма берілді нұрлан паизов алмаз данабекұлы жаңалықтар